Бақылау рөлі болмаса, ойыным жөнделмейді. Бәрі бітті. Бүкіл интернетте бірақ бақылау рөлі бар. Ал біз оны Ванилопа. Бақылау рөлі болмаса, ойыным жөнделмейді. Бәрі бітті. Бүкіл интернетте бірақ бақылау рөлі бар. Ал біз оны Дэйв, Дэйв! Иә, о, көріспегелі біраз болыпты. А, жұбайың қалай? Шкипер. Дэйв, Дэйв! Иә, о, көріспегелі біраз болыпты. А, жұбайың қалай? Бірақ неге ол мені таңдады? А, мен тіпті рифтен қалай асуды да білмеймін. Моана. Бірақ неге ол мені таңдады? А, мен тіпті рифтен қалай асуды да білмеймін. Қолыңыздан келді. Сіз мені құтқардыңыз. Сіз кереметсіз, ғажапсыз. Сіз Фиона. Қолыңыздан келді. Сіз мені құтқардыңыз. Сіз кереметсіз, ғажапсыз. Сіз Оның түк те қиындығы жоқ, Мелман. Тыңдашы, қолыңмен алдыңда тұрған жұбыңды құшақтайсың. Глория. Оның түк те қиындығы жоқ, Мелман. Тыңдашы, қолыңмен алдыңда тұрған жұбыңды құшақтайсың. Қолдаушылардың көбейгеніне қуанып тұрмын. Елшінің қаһармандарды жақтағанына ризамын. Риза болғандарыңа ризамын. Сен Хелен. Қолдаушылардың көбейгеніне қуанып тұрмын. Елшінің қаһармандарды жақтағанына ризамын. Риза болғандарыңа ризамын. Сен Мен бұған өзім де таңғалып тұрмын. Жолым болды. Тағы шайқасамыз ба? Иә ма? Хиро Хамада. Мен бұған өзім де таңғалып тұрмын. Жолым болды. Тағы шайқасамыз ба? Иә ма? Сен елдің дауысын күшті саласың. Әсіресе Кристофты салғаның керемет. Мысалы, тастарға барып балалық шағым туралы. Олаф. Сен елдің дауысын күшті саласың. Әсіресе Кристофты салғаның керемет. Мысалы, тастарға барып балалық шағым туралы. Кімсің сен? Мені қалай тауып алдың? Аха. Рапунцель. Кімсің сен? Мені қалай тауып алдың? Аха. Салықтан жалтарғаның үшін. Жә, күніне 200 доллар табыс. Оны 365 күнге Джуди Хопс. Салықтан жалтарғаның үшін. Жә, күніне 200 доллар табыс. Оны 365 күнге Сайыста жеңіске жеттім. Басқа не болсын? Одан да өзің қайда жоқ болып кеттің? Соны айтсаңшы. Астрид. Сайыста жеңіске жеттім. Басқа не болсын? Одан да өзің қайда жоқ болып кеттің? Соны айтсаңшы. Мәссаған! Батырлардың алдаспаны! Өткірлігі сонша, жай ғана қарағанның өзінде қолыңды кесіп кет. По. Мәссаған! Батырлардың алдаспаны! Өткірлігі сонша, жай ғана қарағанның өзінде қолыңды кесіп кетеді. Терранс, кет бұл жерден. Қараңды батыр. Не? Оны мұнда әкелген сенсің. Тапа-тал түсте аса таяғым Сыңғырлақ. Терранс, кет бұл жерден. Қараңды батыр. Не? Оны мұнда әкелген сенсің. Тапа-тал түсте аса таяғым Мәселе жаста емес. Менің уайымсыз жүргенім қасымда сен барсың. Эльза, Кристоф. Анна. Мәселе жаста емес. Менің уайымсыз жүргенім, қасымда сен барсың. Эльза, Кристоф. Біріншіден, халық көп жиналыпты. Міне ғажап! Уа-ха-ха! Бар бол. Мидами. Біріншіден, халық көп жиналыпты. Міне ғажап! Уа-ха-ха! Бар бол. Мысықтар аулақ. Тышқандар сайран салсын. Бәріңе демалыс жариялаймын. Естимісіңдер? Роди. Мысықтар аулақ. Тышқандар сайран салсын. Бәріңе демалыс жариялаймын. Естимісіңдер? Қанша талпынсақ та, бәрібір көңіліңізден шықпаймыз. Луиза ешқашан сіз Мирабель. Қанша талпынсақ та, бәрібір көңіліңізден шықпаймыз. Луиза ешқашан сіз Алайда ең қымбат естеліктер осы жерде сақтаулы тұр. Оны жат өзегі деп атайды. Оны тәптіштеп деп айтпай ақ қойсақ та болады. Ол Қуаныш. Алайда ең қымбат естеліктер осы жерде сақтаулы тұр. Оны жат өзегі деп атайды. Оны тәптіштеп деп айтпай ақ қойсақ та болады. Жарайды, о, тағы бір кішкене хабарландыру. Эндидің туған күні бүгінге ауыстырылды. Келесі мәселе. Вуди. Жарайды, о, тағы бір кішкене хабарландыру. Эндидің туған күні бүгінге ауыстырылды. Келесі Әрине, барыңдар. Мұндай мүмкіндік өмірде бір-ақ беріледі. Ал мен дүкенге қарай тұрамын. Сен Герда. Әрине, барыңдар. Мұндай мүмкіндік өмірде бір-ақ беріледі. Ал мен дүкенге қарай тұрамын. Сен